Командаларға бүгінгі кездесуде сәттілік тілей отыра біз ойынды жалғастырамыз. Сабақта 19 бөлімде Мартинике құрамасының белгілі Матиас Курьер. Курьер тағы берген қазір Графтқа пас шығарды. Графтың шығарған пасы және бұл жерде Логиновский топ қыстаған болатын. Шабулда Динидже. Нигериялық шабулшы Секимичтің қақпаға соққысы. Топ қақпадан қисық кетіп отыр. Асқа тағы берген. Айбалана қарай пас асырды. Бұл жерде қақпаға тура баспен Пунышевац соққы бағыттаған. Алайда Слав Пунышевац. Бері қарай пас беруге болады. Сербиялық футболшыға Асқа тағы бергеннің соққысы. Қазір қақпашы қайтарды бұл соққыны. Бүгінгі кездесу есебімен тең аяқталған болатын. Жалпы ал қазір шабулда атыраулықтар ойын жалғастыруға болады. Адениджинің соққысы және есеп ашылып отыр. Нигериялық шабулшы алаң иелерін алған Мақсат Байжанов алыстан бағытталған соққы қақпадан биік кетті. Байжанов топқа жете алмады. Пунышевац топқа жақсы секірген және алыстан соққы бағыттаған. Өте керемет соққы сербиялық шабулшы. Тағы берген допты көтерді. Бұрыштама добы және есеп. Бұл жерде теңесуге сәл ғана қалды. Аржанов соққы бағыттауда кешігіп қалды. Ілияс Әмірсейітов Пунышевац доп сұраған. Алайда Айжанов Матиасқа қайтарды. Матиас Курьердің соққысы және бұл жерде Пунышевац. Юрий Перцух допты алған және айбалағына пас шығаруға болады. Ал қақпашы допқа бірінші болып секірді. Бой үйретпеген шығар футболшылар. Сергеенкінің пасы және бұл өте қауіпті болуы мүмкін. Керемет сейф. Григоренко қақпасын голдан құтқарып қалды. Мақсат орталық алаңға ойысып пас шығарды және Пунышевацтың қақпаға соққы бағыттауына мүмкіндік болды. Алайда Перцухта осы жерде Максимович бәрі осында міне. Хайрулин асырды допты және бұл допқа Атырау футбол жеткен Жозеф Нейн және бұл жерде гол. Алға асырды допты және бұл жерде Графтың аяғы жетпей. Юрий Перцух допты алғасырған және алыстан соққы бағыттады. Қазір Шуватс көмекке келген. Дегенмен шабуыл жалғасуда. Хайрулин де доп. Хайрулиннің алыстырған пасы және бұл пасы араласты. Ал қазір айып соққысы және бұл жерде гол соғуға мүмкіндік болған. Джеджи пас беруде қателесті. Джон Камара. Камараның пасы өтті бұл жолы. Франк Джаджеджи ұмтылған алға. 3-1-де футболшы бар және Пунышевац таразысы теңестірді. Братислав кездесудің 88-ші минутында Қайсардың Нәрзілдаев қазір қайшылап тұрып алға тепкен. Ал Аблитаров алыстан соққы бағыттауы мүмкін және доп қақпадан қисық кетіп отыр. Төреші қосқан Сапаров. Сапаровтың шығарған пасы Жалмұхан Хайрулиннің соққысы және есеп 2-1 Марат Хайрулин Атырау командасын алға шығарып отыр. Кездесудің 94-ші балансынан шығып кетті. Сонымен ойын аяқталды. Есеп 2-1 Атырау командасы жеңіске жетті. Қазақстанның кәсіпқой футбол лигасының арнасында келесі жүздескенше сау саламатта болыңыздар.